Үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжанов жұмыс сапарымен Сыр өңірінде болды. Вице-премьер төрағалығымен өткен жиында аймақ басшысы қытайлық мамандарға байланысты өз пікірін білдірді. Бүгінгі таңда шыны зауытының жұмысын аяқтау үшін қажетті 160 инженер рұқсат алғанымен коронавирусқа байланысты шекарадан өткізілмеуде. Қазақстанда мұндай зауыт құрылысы бұған дейін болмағандықтан шетелдік мамандардың күшіне жүгінбеу мүмкін емес. Қазіргі таңда құрылыс алаңында сол компанияның 121 қызметкері жұмыс істеп жатыр. Ал шиелдегі цемент зауытында қытайлық 35 азамат қызмет етіп жатқан еді. Оның 27-сі желтоқсан айында өз еліне еңбек демалысына кеткен. Енді шекараның жабық болуына байланысты зауыт басшылығы өндірістік процесті бейне байланыс арқылы ұйымдастырмақ. Бұл жұмыстар үшін Қазақстан аумағындағы қосымша мердігер компаниямен келісімшарт жасау жоспарлануда. Жалпы екі өндіріс ошағының іске қосылып, жұмыс істеу үшін облыс үшін аса маңызды. Облыс әкімінің осы бағыттағы маңыздылықты ескеріп, мәселені үкімет деңгейінде көтеруі сондықтан.